Құрметті телекөрермендер, біз бүгін Назым қарындасымызды алып садақа қорына келдік. Бұл жерде Назымның құжаттарын садақа қорына тіркейтін боламыз. Және мұқтаж адамға балық емес қармақ ұстат деген жобамен Назымды таныстырамыз. Да, друзья, мы также сегодня познакомимся с директором благотворительного фонда «Садака», который расскажет нам о целях проекта. Не переключайтесь, будьте с нами. Аға, біз Назым деген қарындасымызды алып келіп отырмыз. Бұл кісі 5 баланың анасы, күйеу жоқ, үйсіз жайсыз. Сондықтан да осы кісіге сіздердің жобаларыңызға сәйкес келеді ғой деп осы кісіні алып келдік. Мына құжаттарын бәрін толықтырып, тіркеуге алсаңыздар. И жобаны түсіндіріп кетсеңіз, ол болсын. Жалпы біздің бұл жобаның аты бізге келетін мұқтаж кісілерге балық емес қармақ ұстату деген атпен жаңа бір жоба бастап отырмыз. Жалпы бұл жобаның негізгі мақсаты осы бізге келетін мұқтаж кісілердің әлеуметтік жағдайын, яғни түпкілікті өзгерту. Біз мысалға өзіміздің жұмыс істеу тәжірибемізде байқағанымыз, бұл кісілерге бір реттік көмек ретінде қаражат берген кезде ол түпкілікті қиындығын шешуге ешқандай айтарлықтай үлес қоспайды. Яғни тек бір рет қана ол кісі азық түлігін ғана алады, ары қарай қайтадан сол бұрынғы күйіне түсетіні рас. Сондықтан бұл кісілерді, жалпы жұмыссыз жүрген кісілердің көпшілігі кезінде белгілі себептермен арнайы жоғары оқу орындарына бітіріп диплом алмағандықтан осы кісілерге арнайы техникалық мамандықтар оқытып жұмыс орындарына бағыттап жұмыс берсек деген ойымыз бар. Дәл қазір біз шаштараздың курсын оқытып жатырмыз, және осы Назым әпкемізді сол курсқа жазып қойсақ болады деп ойлаймын. Онда Назым, егер сіз қолыңыз шаштараз болуға ыңғайлы болса, бұл кісілерде тегін курсы өтіп, лицензияны алып, лицензия бересіздер ғой, лицензияны алып, сертификатты алып, құдай қаласа ары қарата бағанағы жұмысқа тұру мүмкіндігі бар. Бізде де көмектесеміз жұмыс іздеуге, сіздер де атсалысып шығарсыздар, иә. Онда Нұрлан аға, бізге Назымға көрсетіп жобаны жол бастыңыз, иә. Дорогие телезрители, получается, сейчас рядом со мной дядя Нурлан, это директор благотворительного фонда «Садака Хора». Он нам расскажет полностью о направлениях, да, в котором вы работаете, в которых вы работаете. Но прежде чем рассказать о направлениях, скажите, какие люди к вам сюда у вас приходят? Наш фонд обращается, это многодетные матеря, матери-одиночки и вдовы. Основная масса этих людей – это люди, которые не имеют своего жилья и находятся в крайне тяжелом положении. Наш фонд запустил проект по обучению малоимущих слоев населения курсом массажа, массажиста, швеи, парикмахера. Основная цель этого проекта – это дать возможность обучиться и получить диплом с дальнейшим трудоустройством. Дорогие телезрители, мы сейчас сами наглядно увидим, вот как проходят курсы парикмахерского мастерства. Пойдемте. Кирмизер. Здравствуйте. Добрый день. Здесь у нас обучают парикмахерскому делу. Обучает это Индира. Расскажите, пожалуйста, нам о процессе работы. Да. Да. В наш учебный центр «Султан» обратился фонд «Садака» с просьбой обучить малоимущие семьи, которые хотели бы получить специальность как парикмахера-стилиста, как нейл-стилистов, косметологов-визажистов, курсы массажа, курсы кройки и шитья, курсы поваров-кондитеров. Обучение у нас длится вообще 3 месяца, получается 3 уровня. И по окончанию вообще курса выдается сертификат, и в дальнейшем вообще трудоустраиваем наших учеников. То есть вы сами трудоустраиваете? Да, да, да. Отлично. Трудоустраиваем салоны, парикмахерские.
Например, вот парикмахерские курсы у нас вообще три уровня, да? Там мужские, женские, детские стрижки, окрашивание, милирование волос, химзавивка волос, укладки, выпрямление химическое на полгода, да? Массажные курсы, допустим, там тоже 3 месяца, полный курс, там детский массаж, общеклассический массаж, курсы кройки и шитья, там дизайн одежды, моделирование и конструирование, получается, от легкого до верхнего. С нами вместе сейчас пришла девушка, ее зовут Назм. Она тоже хочет обучиться именно парикмахерскому искусству, мастерству. Вообще, вот в дальнейшем что ей делать? Договор составляем полностью на 3 месяца. Ого, было мы тяпка с вохелас, вохону с ней выкили мы. Склонность должна быть человек. Склонность. Вам нравится стать парикмахером, быть парикмахером? Кыздар шашын нөрген жақсы көрсеңіз болды ғой, сізде осыған уколом бар деген сөзді осы қызметке. Олар шашын өзіне ала. Өзіңіз ала бересіз. Болды ғой, бұтты ғой, дайын парикмахерген ғой. Деднабалан, а вот сейчас есть ли люди, которые, закончив курсы, уже работают вот на данный момент? Да, есть. В данный момент вообще 9 человек обучились, и 5 в данный момент наглядно уже работают в салонах. Біз енді қаз бір кісіні барып түсіре аламыз ба? Кім бар? Болады, түсірем. Болады. Сүйтейік, серік. Да? Біз барып, сол кісіні түсірейік, қал жұмыс деп атқанын барын көрсетейік. Бұл жұмыстың нәтижесі ретінде. Дұрыс ба? Сонда ма? Онда кім дедіңіз жаңа? Гүлнар. Гүлнара деген. Yeah. Гүлнара деген қызды барып түсірейік. Жақсы, сау болыңдар, рахмет сіздерге. Сау болыңдар. Дорогие телезрители, мы сейчас подъехали к салону красоты, где нас ждет девушка, которая тоже обучалась именно парикмахерскому мастерству. Бұл садақа қорының мұқтаж адамға балық емес қармақ ұстат деген жобасының соңғы нәтижесі. Бұл қызда осы садақа қорына мұқтаж болып келіп, құжаттарын тіркеп, артынан сол курстарды толық оқып бітіріп, енді осы ел қатары шаштаразға жұмысқа тұрып, қаражат тауып жатыр. С нами вместе Улбосын, менеджер именно благотворительного фонда «Садаха», который расскажет нам о результатах. Чудес. Что у вас там? Салам астарма. Қалай істер? Сәлеметсіз. Мына кісі міне Гүлнар деген әпкеміз, жалғыз басты 2 баланың анасы. Жалпы біздің осы жобаға біз Гүлнар әпкені қосуды жөн көрдік. Бұл кісі бізде 2 айлық шаштараз курсын оқыды. Қазір осы жерде салонда жұмыс істеп жатыр. Бәрекелді. Алла еңбегіңізге береке берсін. Қаншадан аласыздар шашты? Қиын ба, или қысқа шаш па, соны қарай бағалаймыз. Енді қысқа шаш болса 800, 1000 дегендей. Қиын болса одан енді көп қымбат емес. Бәрекелді. Бәрекелді. Қанша уақыт оқыдыңыз? Мен 3 ай оқыдым. Жұмысыңыз өзіңізге ұнай ма енді? Жұмысым өзімге ұнайды. Бұған өзім енді бір себеппен келіп қалдым десем де болады. Себебі мен өзім жұмыс іздеп осы 3 айдың алдында садақа қоры фонд бар екенін кездестіріп қалдым. Сонымен ол жерге кіріп шығайын деп сөйлестім. Олар маған осындай бір не айтты. Ұсыныс айтты. Ол ұсыныс былай 3 ай оқысаңыз бізде мынандай көмек бар. Деді енді ол мен сондай қуанышпен келдім. Құжаттарым жөндеп маған көмекпен соны оқып алуға. Яғни өзіңіздің сұрандым да енді иә. Оқып алайын. Бұрын кішкене ыңғайыңыз болды ғой шаш алуға. Қыздардың шашын өрттеген. Шашты иә, енді соны үйде алып жүргеніміз бар, бірақ енді оқуға мүмкіндігім жоқ еді. Сол қазір 3 ай оқып нәтижесін алып жатқан сияқтымын. Машалла, алла береке берсін. Яғни 3 айдан кейін адам толық уже шаш алатын кәдімгі осындай деңгейге жете алады десеңізші. Ол иә, бізді оқытқан ұстаз дейді, ол жерде қыз бар, соған байланысты деп ойлаймын. Содан кейін ол жақсы үйретті, жақсы қарады бізге. Қатал
Сонымен енді мен 15 күні ішінде неше клиентті алып отырып, олардың рахметін алып отырмын. Осы рахметімен мен де жаңағы садақа қорына рахметімді айтқым келеді. Неге десеңіз, мен жұмыс іздеп барып жүргенде осы қорға кездесіп қалдым да, олар маған жол көрсетіп, қазір жұмысқа ие қылдап. Тек қана бір жұмысым бар қазір. Бір ғана көмек бермей, ары қарата сізді өмірге бейімдеп көмектесті дейсіз бе? Иә, бейімдеп көмектесті. Сонымен қатар ол жерде бір жалғыз мен емес, ол жерде 6-7 қыз оқыды, олардың бір 3-4-теуін сонда оқып шығып кетті да, оларды қазір ризалығын айтып, жұмыс, басында жұмыс болып қалып атыр, и ақша табып атыр десем болады. Бәрекелді, бәрекелді. Енді сіз нақсын шашын ала беріңіз, біз сіздің бағанағы тәжірибеңіздің қаншалықты екенін байқап көрейік дейді. Что вы посоветуете мне вот делать со своими волосами? Быть может, какую-нибудь прическу сделать или вот с утра встал, да, чем, как говорится, пользоваться, чтобы они у меня так прям выглядели ровненько, красиво, аккуратно? Сіз енінің өзіңіздің осы ұнатып жүрген прическа осымен қалады десеңіз, таңертең жұмысқа жүргенде осы түп жақсылап арып алыңыз да, ортасын бөліп, мустармен кәдімгідей әдемілеп кете беріңіз. Яғни мус қолданса, ол кішкене әдемірек көрінеді. Шаш жаңағы әдемі, жатса әдемі болады, жалтырап тұрады десеңші. Мен негізі қазір қолданатын бар. Мус қолданса, шаш жылтырайды, сосын өзінің формасын ұстап тұрады. Формасын ұстап тұрады. А негізінде бұлай жалпы ұзын шаш қалай ма? Бола ма, болмайды? Жоқ, сізге болмайды. Болмайды? Болмайды. Ұзын болмау керек. Мен айтатын болатын, мен кішкене азайтып, кішкене қысқарту керек сияқты. Иә. Қазіргі жазға мынау шашыңыз көп. Жазға дұрыс десеңші, жазға сәл жоқалау болу керек десеңші. Түсінікті. Жаздық стиль деген өз бөлек стиль екен ғой. Басқа стиль болады. Жақсы. Рахмет. Гүлнар апке, рахмет сізге. Алла береке берсін ісіңізге, өміріңізге, кәсібіңізге Алла береке берсін. Алла жақсылықта жолып тұрсын. Менің де сіздерге рахметім бар. Садақа қоры осындай біз сияқты, мен сияқты адамдар ұсыныспен келіп жатса, көмектеріңізді аямаңыздар. Қуанта беріңіздер. Мен өзім бар кезде уже 9-10 қыз кетті, сіздердің көмектеріңізбен жұмыс орындары бар бәрінікі, не менікі де бар. Мен енді рахметімді айтам. Бәрекелді. Рахмет. Деп отырмын мен. Рахмет. Сізге көмегіңізді алғам. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Всевышний Аллах дарует вам благо в вашей профессии. Бәрекелді. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Счастливо. Әркім бизнесінің берекелі, кәсібінің олжалы болғанын қалайды. Ал пайғамбар хадисінде бір кісі бұлттың төбесінен пәленшенің бағын суғар деген дауыс естейді. Кенеттен бұлт үйіріліп, жауын жауып арыққа су жинала бастайды. Бұл кісі арықтың қай жерге баратынын анықтайды. Арық баққа барып тіреледі. Бақтың иесінен әлгі кісі кім екенін сұрағанда, бұл кісінің аты бағанағы бұлттың ішінде аталған кісінің есімі болып шығады. Сонда сіздің бұлттың төбесінен атыңыз аталатындай дәрежеде не жасадыңыз деп сұраған екен. Сонда бақтың иесі, мен дүние мүлкімді 3 бөлікке бөлем. Бір бөлігін жарлы Жақыбайға садақа етем. Бір бөлігін бала шағама ризық несібе етем. 3-ші бөлігін бақтың өзіне жұмсайым деген екен. Кімдегім дүниесіне береке бітсін десе, ол табысын 3-ке бөледі. Ал садақа қоры сіз бен мұқтаж адамның арасындағы алтын көпір. Друзья, я полностью поддерживаю своего коллегу. Это большая возможность матерям-одиночкам, те, кто остались без мужей, без поддержки, многодетным матерям реализовать себя, найти нужную работу. Ну а те, у кого есть возможности, вы можете стать
причиной улучшения качества жизни нуждающихся в вашей поддержке и помощи людей.